Петропавлдағы ірі сауда ойын-сауық орталықтарына рейд жүргізілді. Қоғамдық орындарда қалалық әкімдіктің мамандары мен тәртіп сақшыларынан құрылған мониторингілік топ санитарлық талаптардың сақталуын қадағалады. Іс-шара барысында әлеуметтік арақашықтық сақтамаған және маска тақпаған тұрғындар анықталып, олардың түсініктеме жазуларына тура келді. Толығырақ әріптесім Маржан Қасымбек баяндасын. Мониторингілік топ ең алдымен Рахмет сауда үйіне бас сұқты. Кіреберістегі күзетшілер келгендердің барлығын ашық бағдарламасы арқылы тексеріп жатыр екен. Бірінші қабатта орналасқан сауда нысандарында да санитарлық талаптар қатаң сақталған. Сатушылар есіктің жанына антисептик қойып, маскасыз қызмет көрсетілмейтіндігі туралы жазып қойған. Алайда екінші қабаттағы сауда нүктелерінің бірінде ол қылық анықталды. Мы находились без маски. Именно по данному факту напишется объяснение. Сатушы маска тақпаған, тиісті ережені елемеген қызметкер карантиндік талапты неліктен сақтамағандығын айтып, түсініктеме жазды. Мы собираем объяснение, отправляем материал СЭС. Жинақталған материалды санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің өкілдеріне береміз. Әрі қарай шешімді солар қабылдай. Біздің басты міндетіміз карантин талаптарын орындамаған жандарға түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Рейд өткізілген келесі нысан Достық мол орталығы. Қалалық әкімдік өкілдерімен тәртіп сақшысы бірден сауда нүктесін аралап шығып, ереже бұзғандарды кездестірмеді. Одан кейін мамандар Ситимолға аттанды. Мұнда екінші деңгейлі банктың өкілі бетпердесіз отыр. Бастапқыда банк маманы тәртіп сақшысымен тіл қатқысы келмей, өзін таныстырудан да бас тартты. Бірақ ереже барлығымызға бірдей, полицейлер бұл жаннан да түсініктеме алды. Жалпы қараша айының басынан бері жүргізіліп жатқан мониторинг барысында түсіндірме қағазын толтырған тұрғындардың 90%-на айыппұл салыныпты. Алайда нақты қанша адамның заң бойынша жазаға тартылғандығы айтылмады. Белгісіз күйінде қалды. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.